Қайырлы күн, құрметті қазақстандықтар. Қазавтожол компаниясының қаржылық шаруашылық қызметі туралы шағын баяндама жасауға рұқсат етіңіздер. Добрый день, уважаемые казахстанцы. Разрешите вкратце доложить о финансово-хозяйственной деятельности компании «Казавтожол». Утвержденный бюджет национальной компании «Казавтожол» на 2020-2021 годы составляет на 2020 год 297 миллиардов тенге, из них республиканский бюджет 201,3 миллиарда тенге, займ 95,8 миллиардов. Сумма освоения составила 100%. На 2021 год выделено 329 миллиардов тенге, из них республиканский бюджет 198, займ 131. Освоение идет средств согласно плану финансирования. Доходы за 9 месяцев 2021 года составили 32,8 миллиардов тенге. Доходы от оказания услуг составили 3,2 миллиарда. Это услуги по организации работ, управлению проектами и другие. Доходы от курсовой разницы по расчетным операциям составили 25,9 миллиардов. Прочие доходы составили 3,8 миллиарда тенге. Это восстановление убытка от обесценивания 1,9 миллиардов и штрафные санкции 0,8 миллиардов. Расходы за аналогичный период составили 44,9 миллиардов тенге. Себестоимость оказанных услуг составила 1,5 миллиарда. Административные расходы также 1,5 миллиарда. Расходы по курсовой разнице по переоценке обязательств по заключенным договорам займов составили 38,9 миллиардов. Прочие расходы составили 2,9. Это создание резерва и дисконтирование гарантийных денежных взносов, амортизация дисконта по займам в общей сложности 2,1 миллиард тенге. Корпоративный подоходный налог составил 500 миллионов. Убыток за этот период составил 12,5 миллиардов тенге и не является денежным, поскольку сформировался в результате признания курсовых разниц, которые не связаны с результатом деятельности общества и не предполагают получения фактических выгод. Общая сумма закупок по плану закупок на 2021 год составляет 146 миллиардов и 163 миллионов тенге. Проведено закупок на общую сумму 137 миллиардов, 183 миллиона. Из предусмотренных планом закупок работ и услуг заключены договора на общую сумму 123,9 миллиардов тенге. Экономия от проведенных закупок составила 13 миллиардов 200 миллионов, что составляет порядком около 9%. Доверительное управление платными участками автомобильных дорог. Обществом в рамках полномочий также осуществляется доверительное управление платными участками автомобильных дорог. Это 4 участка, как вы все хорошо знаете. Нур-Султан-Щучинск, Нур-Султан-Темиртау, Алматы-Қапшағай, Алматы-Харгос. В общей сложности 682 километра. Выручка за 9 месяцев текущего года составила 5 миллиардов 195 миллионов тенге. Расходы составили 4 миллиарда 651 миллионов. Из них себестоимость составила 3,5. Административные расходы составили 1 миллиард, корпоративный подоходный налог составил 200 миллионов тенге. Превышение выручки над расходами составило 544 миллиона тенге, из которых 249 миллионов направлено на приобретение основных средств для систем взимания плат и содержания участков. В республиканский бюджет перечислено 250 миллионов тенге. Жалпы ақылы жүйені енгізу бойынша ақпарат беріп өтсем деп ойлаймын. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасына сәйкес 2025 жылға дейін республикалық маңызды бар жолдардың 11 мың шақырымына немесе жалпы желінің 45%-на ақылы жүйе енгізу жоспарланған. Бүгінгі таңда ақы алу жүйесі ұзындығы 682 шақырым болатын 4 учаскеге енгізілген. 2020 жылы алымдар 5,7 миллиард теңгені құрады. 2021 жылы ұзындығы 5800 шақырым учаскелерде 94 бірлік мөлшерінде бақылау аркалары орнату бойынша жұмыстар аяқталды. Барлық учаскелер бүгінгі таңда тестілік режимде жұмыс жасауда. 2021 жылғы 30 мамыр мен 5 маусым өңірлерде өткен наразылықтарға байланысты бірінші кезекте ақы алу жүйесі бірінші техникалық санаттағы ұзындығы 1800 шақырым автожол учаскелеріне іске қосылатын болады. Осы учаскелердегі төлемақы ставкалары қолданыстағы учаскелер деңгейінде қолданылатын болады, яғни өзгермейді. Сонымен қатар, ағымдағы жылдың қазан айының соңына дейін
ақылы жүйені енгізу мәселелері бойынша халықпен ауқымды түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. И теперь, какие участки мы будем вводить с 1 октября в тестовом режиме и, соответственно, с 1 ноября в производство? Это Нур-Султан-Павлодар, за исключением участка 24 километров в районе села Шидерта, Шымкент, граница Узбекистан, Щучинск, Көкшетау, Қапшағай, Талдықорған, Шымкент, Тараз, Тараз, Қайнар, Шымкент, Қызылорда. Енді жол бойында қызмет көрсетуді дамыту мәселесі бойынша қазіргі таңда республикалық маңызы бар автомобиль жолдарының бойында 1738 жол бойында қызмет көрсету нысандары орналасқан. Олардың 1093 бірлігі немесе 63% ұлттық стандарт талаптарына сәйкес келеді. 2021 жылдың соңына дейін бұл көрсеткішті 66%-ға жеткізу және 25 жылға дейін 100%-ға жеткізу қажет. Қазіргі уақытта 625 демалыс алаңы бар. 97 алаңда жылы дәретханалары бар, жол қызмет нысандары орналасқан. 528 демалыс алаңы бос. 417 демалыс алаңда дәретханалар, 421 эстакада, 99 демалыс алаңда жарықтандыру бар. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасында жоспарланған көрсеткіштерді іске асыру мақсатында санитарлық, гигиеналық қондырғылар орнату бойынша бағдарлама жүзеге асырылуда. 2021-25 жылдар аралығында 438 санитарлық гигиеналық қондырғыларды орнату жоспарлануда. 2021 жылдың бірінші жартыжылдығында 38 жол бойында қызмет нысандары орнатылды. Жылдың соңына дейін қосымша 33 бірлік аяқталады. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында 2021 жылы 3600 мың шақырым қайта жаңғыртумен және құрылыспен қамтылды. Бүгінгі күнде үкімет 2023 жылдың соңына дейін 2100 мың шақырым көлік қозғалысын ашу және негізгі көлік дәліздеріндегі жұмыстарды аяқтау міндетін қойды. Құрылыс маусымы қызған шақта автомобиль жолдарының құрылысы мен қайта жаңартуына 20 мыңнан астам жеке құрам, 12 мыңға жуық құрылыс техникасы, сондай-ақ 58 бірлік асфальтобетон зауыты және 79 ұсақтау сұрыптау қондырғылары жұмылдырылды. Ағымдағы жылы қайта құру және құрылыс нысандарына шамамен 22 миллион текше метр жер төсемі орнатылып, 690 шақырымнан астам асфальтобетон қабаты төселді. Сонымен қатар мердігерлер шамамен 4 миллион 600 мың тонна асфальтобетон қоспасын шығарды. Осылайша 2025 жылға дейін республикалық және халықаралық маңызы бар автомобиль жолдары желісінің іс жүзінде 100% жақсы және қанағаттандырарлық жағдайға келтірілетін болады. Теперь информация по ремонту и содержанию автомобильных дорог республиканского значения. В текущем году на ремонт и содержание автомобильных дорог республиканского значения выделены средства в размере 96 миллиардов тенге. Общее количество объектов капитального, среднего и текущего ремонтов 126. Охват ремонтных работ составил 1740 километров автомобильных дорог, в том числе 563 капитального и 1177 километров среднего ремонта. До конца текущего года планируется достичь следующих показателей. В рамках капитального ремонта 80 километров, в рамках среднего ремонта 840. При этом на виды ремонтных работ выделяются на капитальный 32,2 миллиарда, средний ремонт 38 миллиардов, текущий ремонт 300 миллионов. Содержание на дорог выделено 25,5 миллиардов тенге. 17 июня текущего года в соответствии с приказом общества разработаны мероприятия по подготовке к предстоящему зимнему периоду. Для зимней эксплуатации автомобильных дорог республиканского значения задействовано 556 производственных комплексов, 202 производственные базы, 133 обогревательных пункта, 121 котельная, 100 складов для химреагентов. В период зимней эксплуатации будет задействовано 1080 километров дорожной эксплуатационной техники ТО «Казахавтодор». Кроме того, планом мероприятий приказа предусмотрен закуп либо аренда недостающих 598 единиц техники до нормативной потребности. В соответствии с разработанными мероприятиями на зимний период ведется заготовка материалов, который в настоящее время составляет свыше 80%. В том числе это закуп угля, дизельного топлива, бензина, инертного материала,
и технической соли. Баяндамам осымен аяқталды. Ал енді рұқсат болса, бізге жиі қойылатын 3-4 сұраққа жауап берсем деген ойым бар. Бірінші сұрақ бұл жәнегі ақылы жолдарға байланысты. Жәнегі жолдардың қаншалықты дайын екені, сонымен қоса жол төсемінің жағдайы қандай. Өздеріңіз жақсы білесіздер, жаңа айтып өттім, 5800 шақырым жолды біз учаскелерін ақылы жүйеге енгізуіміз керекпіз. Соған байланысты биыл жұмыстар жасалынды. 272 шақырым учаскесінде жөндеу жұмыстары жүргізілді. Соған байланысты жаңа алдында айтылған 7 участок бойынша ақылы жүйені енгізуге ешқандай кедергі бүгінгі таңда жоқ. Халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Жаңа алдында айтып өттім, ақысы 2013 жылғы деңгеймен қалатын болады. Второй вопрос. Многие пользователи интересуются дорожной развязкой близ рынка Алтын Орда в городе Алматы. Хотел бы ответить, что проект реализуется с 2018 года. Да, мы создали очень много неудобств для жителей города Алматы и Алматинской области. В этой связи было поручение президента Касым-Жомарта Кемелевича, чтобы в этом году мы завершили полностью участок капитального ремонта на Алтын Орде. На сегодняшний день полностью все работы, это пешеходные переходы, строительство моста на реке Ахсай полностью завершены, подкова разворотная тоже завершена. Также на сегодняшний день по одной стороне эстакады практически все работы по бетонированию завершены. Сейчас в полном объеме ведутся работы по второй стороне. Мы планируем, что в этом году полностью, как мы и обещали, в этом году полностью проезд по этой эстакаде будет. Третий вопрос. Касательно дороги Кызылорда-Жезказган. Строительство дороги будет осуществлено только со стороны Кызылорды. А что будет сделано со стороны Жезказгана? Да, это участок дороги, он давно об этом вопрос поднимается. Мы об этом прекрасно хорошо знаем. В этой связи на сегодняшний день от Кызылорды до Жезказгана полностью разработана проектно-сметная документация. Сейчас мы со стороны Кызылорды на 5 участках проводим конкурсные процедуры. Буквально вот недавно мы подписали кредитное соглашение с Европейским банком. В полном объеме работы будут вестись с начала следующего года. В этом году мы определяем подрядчиков, выдаем все необходимые авансы и будут проводиться работы по заготовке материалов. По стороне Карагандинской области, там сейчас переговоры мы ведем, проектно-сметная документация полностью находится в Азиатском банке развития, они сейчас рассматривают, принципиальное согласие есть, буквально в ближайшее время мы подпишем кредитное соглашение, также проведем конкурсные процедуры и определим подрядные организации. После чего, так же как и по участку Европейского банка, с следующего года начнутся масштабные строительно-монтажные работы. Также четвертый вопрос. Здесь мне постоянно задают насчет недобросовестных подрядчиков, как мы с ними боремся. В отношении недобросовестных подрядчиков применяются самые жесткие меры. Во-первых, мы их принимаем штрафные санкции, мы изымаем их банковские гарантии, мы включаем их в список недобросовестных поставщиков, чтобы они впредь не могли участвовать в наших конкурсных процедурах. Также проводим работы по изъятию лицензий у этих строительных компаний. Поэтому я считаю, что согласно норм действующего законодательства все необходимые меры, которые надо принимать, мы принимаем. И на этом я бы хотел бы завершить свое выступление. Құрметті қазақстандықтар, біздің Қазавтожол мекемесінің жұмысына байланысты қосымша сұрақтарыңыз болса, біздің мекеменің сайты бар. Соған өз хаттарыңыз жолдауларыңызға болады, сұрақтарыңыз жолдауларыңызға болады. Сонымен қоса бізде әлеуметтік желілер арқылы өте мұқият қараймыз, соларға жауап беруге арасында тырысамыз. Әлеуметтік желілер арқылы да сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Сонымен қоса бізде бүкіл тәулік бойы жұмыс жасайтын
1403 деген телефон шалу қызметі бар. Соған да жәндегі өздеріңіз телефон шалып, сұрақтарыңыз бар болатын болса, қоюларыңызға болады. Аман сау болыңыздар, назарларыңызға рахмет.